Сіздің балаңыз единственный адам лишенный правасы, лишение келіп кетті. Точно, соңғы стадия қалды. Стоять! Эй! Иван, куда ты? Біз бар ғой, бәріміз бірігіп бір ұлы іс жасап жатырмыз, түсінші? Біз жай адам тәрбиелеп жатқан жоқпыз, біз жаңа адам жасап жатырмыз. Е, водила, сен мен батям кім екенін білесің ба? Настройыңыз страшный ма дедім ғой. Назар, қағаз бар ма? Бақыр, мен әкем байға берейін деп жатыр. Тема, тема. Бақытты болыңыздар. Қазақтың тойы бітпесін. Басқа еш нәрсе жоқ па? Таяқ бар, жейсің ба? Сіз жуындырғанда за квадратуру алу керек қой. Сені біздің заманда соска деп айтатын еді, білесің ба?